Hello, we start our English lesson number 13 about adjectives. Сәлем бәріңе, бүгін біз ағылшын тілінің 13-ші сабағын бастаймыз, сын есімдер жайында. Adjective дегеніміз сын есім. Сын есім бір адамды немесе бір нәрсені сипаттайды. Сол бір нәрсе бір адам жайлы көбірек мәліметтер береді. Ал сол бір адамымыз немесе бір нәрсе деп атқанымыз көбінесе зат есімдер, яғни noun. Noun жайында біз өткен сабақта өттік, ол зат есім. Енді бастайық. A car сол нәрсе, машина, көлік. Мына жерде біз сары машинаны көріп тұрмыз. Сары деп тұрғанымыз сол сын есім. A yellow car, сары машина. A blue car, көк машина. Сол түсін білдіріп тұр, сипаттап тұр, осы затты, осы машинаны. Тағы да сын есімдер қоса берейік, осы машина жайында тағы қандай мәліметтер болады деген. A small blue car, кішкентай көк машина деген сөз. Екеуде сын есім. A small blue two-door car, үш сын есім тұр жерде, кішкентай көк түсті екі есікті машина. Екі есікті деген бұл күрделі сын есім, күрделі зат есім болады дедік, екі сөзден құралған. Бұл да сондай күрделі сын есім. Екі және есік дегеннен тұрады тұр. A small old blue two-door car. Міне тағы бір сын есім қостық, ол ескі деген сөз. A small old blue two-door Italian car. Ол машина қайдан шыққан? Соны білдіреді, Италияда шыққан деген сөз. A small blue two-door Italian car. A small old blue two-door four-passenger Italian city car. Жерде тағы бір сын есім қосылды, ол машина жайында мәлімет, ол 4 адамдық. Four-passenger деген тағы да күрделі сын есім, екі сөзден 4 жолаушы деген сын есім, күрделі сын есім, және city car деген ол қалаға арналған деген сөз. Тағы бір сын есім қосылды, cute. Cute деген бұл сүйкімді деген сөз. A cute old small blue two-door four-passenger Italian city car. Не осы жерде біз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 сын есім қостық. Өмірде біз сондай көп сын есімдер қоспауымыз мүмкін. Мысал үшін осы сын есімдер түсіну үшін көбірек қосып отырмыз осы мысалда. Сын есім қолданылуының тағы бір жолын көрейік. To be plus adjective. To be етістігі мен сын есім екеуі бірге қалай жасалады? To be етістігін біз білеміз, ол жіктелетін етістігі. Fiat 500 is a car. Осы қысқа ғана сөйлем. Fiat 500 деген ол машина. Осы жердегі to be is үшінші жағы жекже түрде жіктеліп тұр, және қазір осы сөйлемге сын есім қосайық. Fiat 500 is a city car. Міне is осы to be plus adjective деген құрылым осы. Fiat 500 is a small two-door car. Бұл жерде берілетін мәліметтің бәрі алдыңғы беттегідей, тек қана сөйлемнің құрылымы бөлек. Fiat 500 is a four-passenger car. Fiat 500 is a small two-door four-passenger city car. Fiat 500 is a small blue two-door four-passenger transverse front engine front-wheel drive city car manufactured and marketed by Italian manufacturer Fiat. Engine деп тұрғанымыз бұл мотор,
Front wheel drive алдыңғы дөңгелектерменен тартылады деген сөз. Машина сатып алатын кезде осындай көптеген мәліметтер беріледі машина жайында. Соның бәрі көбінесе сол машинаны сипаттап тұр, демек сын есімдер. Ал енді етістік толықтауыш сын есім құрылымын қарастырамыз. Verb, object, adjective. Verb етістік, object толықтауыш, adjective сын есім. I will get the car ready. Осы сөйлемдегі бояулар сәйкестендірілген. Get verb етістік, the car толықтауыш, ready сын есім. Бұның мағынасы мен көлікті дайын ете берейін деген сөз. Мына will деген келешектің көмекші етістігі. Get негізгі етістік. The car машинаны. Ready дайын. Get ready деген дайын ету деген сөз. She made me upset. Ол мені ренжітті деген сөз. She made me upset. I will make you happy. Бұл жерде де келешектағы сөйлем. Will көмекші етістік. Make деген ету, жасау деген етістік. Мына сөйлемде сол етістіктің өткен шағында қолданғанбыз. Make өткен шақта made. I will make you happy деген мен сені бақытты етемін. Let's paint the kitchen yellow. Ас үйді сарыға немесе сары түске бояймыз деген сөз. Let's paint the kitchen yellow. Осындай құрылымда болады. Бұл бетте жаңағы алдыңғы беттегі айтылған сын есімнің үш түрлі құрылымда қолданылуы. Adjective plus noun, to be plus adjective, verb plus object plus adjective. Топтама түрде бір бетте берілген салыстыру үшін мысалдармен. Comparative and superlative adjectives. Салыстырмалы және үстеме сын есімдер. Short words бұл бетте біз қысқа, яғни бір буынды сөздерді қараймыз. Кейбіреуі екі буынды, міне early. Екі буынды сөздер бұл жолмен жасалатын өте аз. Short words қысқа сөздер. Қысқа сөздер екеніне мән беріңдер. Өйткені көп буынды сөздер бұдан кішкене басқаша жасалады, келесі бетте ол. Сонымен қысқа сөздер long, longer, the longest. Салыстырмалы түрде EA жалғанады, сын есімге үдемелі түрде the деген белгілік артикль қолданылады және сын есімге EST жалғанады. Міне most adjectives plus ER, EST. Long, longer, the longest. Short, shorter, the shortest. Tall, taller, the tallest. Міне қысқа, қысқарақ, ең қысқа. Биік, биігірек, ең биік деген сөз. Ал мындай ашық буынды қысқа сөздерде и-мен бітетін, соңғы и әріпімен бітетін, онда тек қана а және st жалғанады. Өйткені бұл жерде и әлдеқашан сөздің өзінде тұр. Late, later the latest, nice, nicer the nicest. Easy, y-мен бітетін сөздерде y жоғалады, оның орнына I қолданылады. Сонымен easier, the easiest. Early, earlier the earliest. Ал сосын тағы irregular comparisons, әдеттен тыс салыстырмалы сөздер бар. Осы ережеден басқаша жасалады, өз бетінше ережеге бағынбай. Мұндай сөздер көп емес, осы екі-үшеу, тағы бір екі-үшеу немесе үш-төртеу бар. Little, аз деген мағынада бұл жерде азырақ, ең аз. Little, less, the least. Good, better, the best. Жақсы, жақсырақ, ең жақсы. Bad, worse, the worst. Жаман, нашар, нашарлау, ең нашар деген сөз. Бұл бет дәптерлеріңе жазып алу үшін қазақшасымен берілді. Comparative and superlative adjectives, long words. Көп буынды сын есімдердің қалай жасалуы. Exciting, more exciting,
The most exciting. Салыстырмалы түрде more деген сөз қолданылады. Ең үстемелі түрде the most. Осындай екі элемент белгілік артиклі және most деген сөз. Exciting, more exciting, the most exciting. Қызық, анағұрлым қызық. Міне анағұрлым қызық деген қазақша сөз. Ең қызық. Міне ең. The most exciting, ең қызық. Interesting, more interesting, the most interesting. Қызық, ол да анағұрлым қызық, ең қызық. Annoying, more annoying, the most annoying. Жағымсыз, анағұрлым жағымсыз, ең жағымсыз. Delicious, more delicious, the most delicious. Дәмді, анағұрлым дәмді, ең дәмді. Attentive, more attentive, the most attentive. Мұқиятты, анағұрлым мұқиятты, ең мұқиятты. Elegant, more elegant, the most elegant. Elegantly, элегантты, сәнді, кербез деген сөз. Анағұрлым сәнді, немесе кербез, ең кербез. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Шырайлы, анағұрлым шырайлы, ең шырайлы. Confused, more confused, the most confused. Шатасқан, анағұрлым шатасқан, ең шатасқан. Мысалдар. This is a colorful bird. Мынау түрлі түсті құс. Colorful деген сол түрлі түсті деген сөз. Peacocks are more colorful than that bird. Осы than деген сөз салыстырмалы түрде, салыстырған кезде қолданылады. Бұның мағынасы ана құсқа қарағанда деген сөз. Ана құстан гөрі. Peacocks are more colorful than that bird. Мына тотықұстар ана құсқа қарағанда анағұрлым түрлі түсті деген сөз. Тотықұс немесе ана құстан гөрі деген сөз. Than деген. Ана құстан гөрі анағұрлым түрлі түсті. Cranes are the most elegant birds. Cranes деген тырналар. Тырналар ең элегантты, ең кербез, ең сәнді құстар деген сөз. Cranes are the most elegant birds. Order of adjectives. Сын есімдердің сөйлемдегі сөз тәртібі. Сын есімдер біз білеміз, зат есімдерді көбінесе сипаттайды. Ал зат есімдер артикльдермен қолданылады. Сол артикльдер және зат есімдердің сөйлемде орналасуы осылай. Артикльдер ең алдымен айтылып кетеді. Содан кейін сын есімдер айтылады, содан кейін барып зат есімдер айтылады деген соңында. An old political idea. Бірінші мысалымыз, ескірген саяси идея деген сөйлемді айтатын болсақ, сөздерді айтатын болсақ. Old political an idea деп айтпаймыз, an old political idea деп айтамыз. The latest educational reform. Ең соңғы білім жүйесіндегі, білім саласындағы реформа. A green sports car. Жасыл түсті спорт машинасы. Leather dancing shoes. Теріден жасалған, биге арналған аяқ киімдер. Аяқ киімдер бізде көпше түрде тұр, сондықтан көпше түрде бізде белгісіздік артикль болмайды, сондықтан мына жер бос тұр. A lovely cool drink. Жағымды, сүйкімді, салқын су. A wonderful old house. Керемет, әдемі, ескі үй. A beautiful green mountains. Әдемі, жасыл таулар. Міне таулар ол да көпше түрде, сондықтан мына жер бос. Осындай тәртіппен айтылады. Осы бетте жаңа алдыңғы беттегі сөйлемдер тек қана бұл жерде қалай дұрыс оқу керек жайында мына жерде екпін белгілері тұр, апострофиз және қазақшасы. Жалғастырамыз. Order of adjectives. Сын есімдердің сөйлемдегі сөз тәртібі. Міне осы бетте
бүкіл сын есімдерді тізіп жаздым. Жалпы біз өмірде сөйлеген кезде сондай көп сын есімдерді қоспаймыз, сондай көп сипаттайтын сөздерді қоспаймыз. Бірақ бұл мысал ретінде осы ережені түгел қамту үшін біразын тізіп жаздым мына мысалда. Opinion, біздің өзіміздің сол зат немесе адам жайында пікіріміз ең бірінші келеді. Содан кейін size, көлемі, age, жасы, shape, қалпы, color, түсі, origin, қайдан шыққан тегі. Адам болса material, қандай материалдан жасалғаны, purpose, неге, не мақсатқа, не үшін жасалғаны жайындағы мәлімет ең соңында келеді. Мысалы, a cute, small, new, irregular black French cotton sleeping dress. Кішкентай, сүйкімді, кішкентай, жаңа, әдеттен тыс қалыпты, қара түсті, Францияда жасалған, мақта матадан тігілген, ұйықтауға арналған көйлек. A beautiful, long, white Italian silk wedding dress. Әдемі, ұзын, ақ, итальяндық жібек, үйлену тойына арналған dress, көйлек. A strong, large, old, round, Japanese synthetic fishing net. Мықты жасалған, мықты, үлкен, ескі, round, дөңгелек, қалыпты, Жапонияда жасалған синтетик материал, балық аулауға арналған тор. Мына жерде екі сөйлем, міне, a cotton cute dress беліне сызылған, ол онша дұрыс емес деген сөз. A cute cotton dress, осы жердегі сөз тартыптағы дұрыс. A white long Italian wedding dress, онша дұрыс емес ол. Дұрысы, міне, a long white Italian wedding dress. Міне сондай тәртіпте. Ал сын есімдерге қойылатын сұрақтарға келетін болсақ, сын есімдер қаншама көп түрлі болса, сұрақтарда сондай көп түрлі болады. What is the car like? Мұнда біз ең бірінші бетте машина жайындағы сын есімдерге сұрақ қоямыз. What is the car like? Машина қандай? Бұл қандай машина? What type of car is it? Ол қандай машина деген. Осы екеуде солай аударылады. Opinion, пікіріңіз қалай? What's your opinion? Сіздің пікіріңіз қалай машина жайында? What's your opinion about the car? Немесе, what do you think of the car? Машина жайында не ойлайсыз? I think it's a cute car. Ол сүйкімді машина деп айтқанбыз. What size is the car? Машинаның көлемі қандай? It's a small car. How old is the car? Немесе, which year was the car made? Машина қашан жасалған? Қай жылы жасалған деген сөз. Which year деген. Was деп өткен шақта түбейдің өткен шақ жекеше түрде жіктелуі осы. Мынау осы шақ жекеше түрде үшінші шақ. Осы which year was the car made? Біз ол машинаны ескі машина деп айтқанбыз. It's an old car. It was made in 1990. 90 жылы жасалған деп айтуға болады. Біз ол машина жайында білмейміз, нешінші жылы жасалған. Әдеттен ол машина Fiat 500 ба, оны да білмейміз. Мен жай Fiat 500 деп аты салған. What shape is the car? Машинаның формасы қандай? Машиналардың көбісі төртбұрышты болады. Кейде олар ұзын немесе қысқа болуы мүмкін. What color is the car? Машинаның түсі қандай? What color is the car? It's a blue car. What is the origin of the car? Машина қайдан шыққан? Немесе where is it made? Where is it made деген қайда жасалған деген сөз. Made in Italy. It's made in Italy. Мысалы, көп нәрселердің лейбелында біз көреміз made in China, made in India, made in Italy, тағы басқа. Сол қайда жасалған жайында, ja. What is it made of?
Бұл неден жасалған машина? Материалды айтып тұрмыз. Машина әртүрлі материалдардан жасалған. Металдан бастап әртүрлі. Сондықтан біз белгілі бір бөлігіне сұрақ қояйық. What are the seats made of? Seats деген орындықтары неден жасалған? The seats are made of leather. Орындықтары теріден жасалған деп айтуымызға болады. Ол материалдан жасалған болуы мүмкін. They are made of materials. What is it used for? Бұл не үшін жасалған машина? Жүк машинасы ма, немесе жеңіл машина ма? It's a city car деп айтқанбыз, қалада жүруге арналған жеңіл машина. It's a city car. Ал енді біздің осы сын есімдер жайында видео сабағымыз тамам. Сын есімдер жайында әлде көбірек нәрселер айтуға болар еді, бірақтан уақыт ұзап кетеді. Ең қажетті деген нәрселерді мен осы сабаққа қостым. Қалғанын біз кейінгі сабақтарда үйреніп жалғастырамыз. Осы сабақты көргендеріңе рахмет. Келесі сабаққа дейін сау болып тұрыңдар. Thank you for watching this video lesson. Until next lesson.